Бизнесті қалай ашуға болады? Бизнес жоспарды қалай жазуға болады? Сатуды қалай ұлғайтуға болады? Әр қазақстандық азамат бұл сұрақтардың жауабын кемінде бір рет өз өмірінде іздеген. Сұраныс ұсынысты таң қалдыруда. Сондықтан жақында нарықта жаңадан кәсіп бастағандар үшін көптеген курстар мен шеберлік сыныптары пайда болды. Бірақ бұл білімнің бағасы кейде сападан әлдеқайда жоғары. Бүгінгі бағдарламада қаржылық тұрғыдан еркін бизнесті қалай жасау керектігін айтатын боламыз. Бизнес мектебі дегеніміз Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасы атамекенімен жүргізілетін бизнестің жол картасы бағдарламасы шеңберіндегі құрауыш болып танылады. Бизнес мектеп қазіргі кезде өзі жалпы 3 жобадан тұрады. Ең бірінші жоба ол бизнес кеңесші, яғни 2 күндік кәсіпкерлерге жедел курс жүргіземіз. Бұл жедел курста жалпы кәсіпкерліктің негіздері жөнінде 8 тақырып бойынша барлық әлеуетті кәсіпкерлермен және де жұмысын бастап жүрген жұмыс істеп жүрген кәсіпкерлерге арналған 8 тақырып бойынша кәсіпкерлік негіздері. Ол тақырыптар енді әртүрлі, яғни біз бизнес ашудан бастап жүргізген кезде қандай мәселелерді қозғаймыз, соның барлығын толық қарастыруға тырысамыз. Бизнес кеңесші сертификаты жалпы өзінің артықшылығы бар, яғни ол бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша мемлекеттік гранттарға қатысу үшін міндетті түрде қажетті болатын сертификаттың бірі болып саналады. Сонымен қатар жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлік бағдарламасы шеңберінде несие алуға да жарамды болып табылатын сертификаттардың бірі болып табылады. Бизнес мектепте тағы да екінші жоба ол бизнес өсу. Яғни бизнес өсу бізде тек қана тіркелген кәсіпкерлерге, яғни жұмысын істеп жүрген кәсіпкерлерге арналған 5 күндік оқу курсы. 5 күндік оқу курсы бұл жерде яғни қаржылы басқару, тиімді сатулар, іскерлік келіссөздер сияқты тақырыптарды біз 5 күннің ішінде толығымен қарастыруға тырысамыз. Яғни бұл жерде мысал айтатын болсақ, бизнес кеңесшіде біз тек қана бастауыш кәсіпкерлерге қажетті білімді қарастыратын болсақ, ал бизнес өсу ол ары қарай бизнес өсу үшін қандай бізде тақырыптар қажет, сол тақырыптарды кәсіпкерлерге беруге тырысамыз. Бизнес өсуден басқа тағы да үшінші жоба ол жобалық оқыту. Жобалық оқыту жалпы негізі 2 айдың көлемінде өткізіледі. 2 айдың көлемінде аты жобалық оқыту деп аталатын себебі бұл жерде біз тәлімгерлер тартамыз, тек қана бизнес тренерлер ғана оқытпайды. Бизнес мектептің артықшылықтары басқа бизнес мектептен. Яғни мысалға біз жаппай кәсіпкерлік бағдарламасы бойынша бастау бизнес деген бізде оқытудың түрі бар тағы да, иә. Ол да бізде атамекенде жүргізілетін курстардың бірі. Бірақ бұл курстан айырмашылығы бізде яғни аудитория шексіз. Яғни бізде барлық адамдар оқи алады. Яғни сіздің жұмыссыз ба, жұмысыңыз бар ма, мұғалімсіз ба, дәрігерсіз ба, қай жерде жұмыс істеп жүрсіз, соған қарамаймыз. Яғни кез келген адам кәсіпкерлікті ашамын деген адамдардың барлығын кәсіпкерлікке оқыта береміз. Екіншіден, бұл жерде қысқа мерзімді курстар ғой. Сондықтан да адамдар яғни бір ай оқымайды, екі ай оқымайды. Мысалға көбінесе әсіресе ана бизнес кеңесшінде 2 күннің ішінде нақты мәліметті, яғни бизнес ашу үшін не керек, және де бұл жерде қандай нақты білімдер керек, яғни кеңес беру тек қана. Сондықтан да бір ерекшелік осы деп айта аламын. Бизнес мектебінде қазіргі таңда барлық облыстар бойынша бизнес тренерлер жұмыс істеп жатыр. Бұл бизнес тренерлердің көбісі, яғни өздері бизнесте әрекет етіп кезінде жұмыс істеген адамдар. Яғни шағын және орта бизнесте жұмыс істеген адамдар. Екіншіден ол жаңағы сол бизнес тренер болып бұрын жұмыс істеген адамдар, немесе мұғалімдер ма, көбінесе тәжірибесі бар адамдар жұмыс істеп жатыр бізде қазіргі кезде. Екіншіден біздің бизнес тренерлердің бір жақсысы, барлығы мысалға біз оқытқан адамдарымызды ары қарай мысалға өзіміз сүйемелдеуге тырысамыз. Яғни бизнес жоспар жасап, грант кезінде, несие алу кезінде өзіміз жаңағындай қолтықтап жүріп сүйемелдеуге тырысатын боламыз. Жалпы бизнес мектептегі оқулардың барлығы адамдарға тегін беріледі, ақысыз. Сондықтан да кез келген адам келіп тіркеліп оқи алады. Курс басталмас бұрын әрбір аймақтық кәсіпкерлер палаталарының сайтында жалпы оқу кестесі шығады. Сол кесте бойынша, яғни қазақ тобына, орыс тобына келем деген адамдардың барлығы аймақтық әрбір өңірлерде бар кәсіпкерлерге қолдау орталықтарымен
кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтарына барып, кеңесшілерге жазылуға болады. 2017 жылдың басынан жоспарланған 800 адамның орнына 1200 бастаушы және жұмыс жасап жатқан кәсіпкерлер бизнес-кеңес беру бағдарламасы бойынша бизнес-мектепте оқыды. Оған қоса 200-ге тарта бизнесмен бизнесті дамыту мен жобаларды оқытуға арналған бағдарламаларды үйрен. 2016 жылы бизнес-мектепте 1104 кәсіпкер оқып шықты. Олардың 165-і өз бизнесін ашты, 210-ы өзі бизнесін кеңейтті.